Сәлем, достар! Бүгінгі видеода мен именной галстуктар мен белдіктер тігетін боламын. Осындай детальдарын дайындап алдым, есімдерін жазып алдым. Қазір жұмысты бастаймын. 10-11 жастағы ер балалар, міне, осындай 4 штук белдік, 4 штук галстугын тігетін боламыз. Бұл біздің постоянный клиенттеріміз. Белдіктің артына осындай резинка салсын деп өтінді. Сол резинкасымен жасап беретін боламыз. Міне, осындай галстуктер шықты. Бұны әлі үтіктейміз. Сосын ертең клиентке табыстайтын боламыз. Өзіме өте ұнады. Әлі томпайып тұр, астындағы тігісі жазылмаған. Тігісін жазып, үтіктегесін әлі ровно, әдемі болатын шығар деп ойлаймын. Осындай, ертең бұйырса, белдіктің видеосын түсірем. Тігіп болған соң көрсететін боламын. В общем, мен бәрін бір видеоға сыйдыра қояйын дедім. Мына жерде белдіктері, міне, есімдерін жазып, уже пішіп, дайындап қойдым. Мынау астары болады. Мына белдік, осындай резинкеге салатын боламын артын. Қазір дайын болған кезде түсіріп көрсетемін. Сонымен, достар, міне, біз болдық. Міне, белдіктері дайын, есімдері жазылған. Ең галстуктері де дайын, есімдері. Наклейка емес бұл, не, вышивкамен жазылған. Сетінемейді, бояуы шықпайды. Вышивка навсегда. Аның подкладтары, міне, осындай ХБ, арты регулятор, резинка. Осындай әдемі бұйым шықты, өзіме қатты ұнады. Клиентіме де ұнайтын шығар деген ойдамын. Парный галстук белдігімен, бұйырса, дайын.